Бүгін Астанада Сочи Олимпиадасына қатысатын спортшыларды қолдау мақсатында «Бірге жеңіске» атты республикалық акция өтті. Елордамыздың орталық саябағында Назарбаев орталығының ұйымдастыруымен өткен шараға 200 адам қатысып, бірнеше спорттық жарыста сынға түсті. Дәл осындай шара Атырауда да өтті. Жанкүйерлер Хиуаз Доспанов атындағы мұз айдынына жиналып, Сочи Олимпиадасына қатысатын спортшыларға қолдау көрсетті, сәттілік тіледі. Жұртшылық саңлақтарымыз Олимпиададан толағай жеңіспен оралатынына сенімді. Раньше не было возможности тренироваться, пока не построили. Бұрын Жайық өзенінің үстінде жаттығып келдік. Енді міне мұз айдыны салынып, жаттықтырушылар келді. Біздерге жағдай жасалды. Болашақта бізде қысқы олимпиадаға қатысамыз деп сенемін. Ал Сочи олимпиадасына қатысатын спортшыларымызға сәттілік тілеймін. Жеңіспен оралсын.